саламатсыздар ма студенттер бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мехатрондық техника тақырыптың негізгі сұрақтарына тоқталатын болсақ яғни жоспарына ол кибернетикалық техника мысалы сандық программамен басқарылатын станоктар екінші қатты дискідегі мәліметті жинақтауыштар осы тақырыптар бойынша бүгінгі дәрісімізде қарастыратын боламыз қазіргі кезде кибернетикалық техника адамның жұмыс істеу саласының барлығында пайдаланылады робототехника өнімдері робототехникалық жүйелер робототехникалық жүйелер және құрылғыларда қолданылатын қызмет салаларының кейбір түрлері осының барлығы қарастыратын боламыз өндірісте қолданылатын робототехникалық жүйелерге өнеркәсіптік роботтар сандық программамен басқарылатын құрылғылар станоктар яғни автоматтандырылған линиялар және осылардың барлығын жатқызуымызға болады кибернетикалық техника мысалы сандық программамен басқарылатын станоктар сандық программамен басқарылатын станоктар өндірісте өте қолданыс тапқан станокта жасалынатын операция түрлеріне байланысты сандық программамен басқарылатын станоктары келесіне технологиялық топтарға бөлінеді мысалға оларға айта жатқызатын болса қырнаулық токарные деп атайды иә де, орысша ә, жоңғылау ә, бұрғылаушы координатты тегістеуші ә, жоңғылау тегістеуші ажарлағыш ә, көп мақсатты және тағы басқалар да жатқызуымызға болады сандық программаның басқарылатын станоктарын енгізу орта және ұсақ сериялы өндірісті автоматтандырудың басты бағыты болып табылады мысалы қазіргі кезде қазіргі заманда ә, сандық программамен басқарылатын станоктары технологиялық робототехникалық жүйе болып табылады барлық робототехникалық жүйе сияқты сандық программамен басқарылатын станок құрамына келесі құрылғылар кіреді оларға жат, ә, микроэлектроника және программа ақпараттық техникалық құрылғылардың жиынтығынан тұратын басқару кешенін Ө, сандық программа басқарылатын құрылғыны әртүрлі жеектен тұратын орындаушы құрылғыларды станок құрылғысы ретінде орындаушы механизмін ақпаратты өлшеу жүйесі және коммуникация жүйесін осылардың барлығын сандық программамен басқарылатын станоктың құрамына жатқызуымызға болады халықаралық жіктеу бойынша сандық программамен басқарылатын құрылғылар келесі кластарға бөлінеді nc яғни Numerical Control, ncs storage Numerical Control, nc c бұл компьютер Numerical Control және DNC Direct numeral sh яғни hundred numercal control vnc яғни voice control, деп осындай класстарға жіктелінеді реалды сандық басқарылатын ә, программамен басқарылатын құрылғылар яғни әртүрлі класс көрсеткіштерінің синтезін көрсетеді техникалық жүйелерді басқару үшін микропроцессорлық комплект пен компьютерлерді енгізуге байланысты қазіргі кезде сандық программамен басқарылатын құрылғылардың cnc класы және осы класстың басқалармен бірге үйлесімін және осы класстың үйлесімін қолдану кең таралған ә, бұл сандық программамен басқарылатын құрылғыны пайдалану кезінде бұйымды өңдеу кезінде басқару программасын және де жүйенің өзінің функционалды программасын түзетуге және өзгертуге мүмкіндік береді Са, ә, cnc ә, класының басқару жүйесі яғни диалогты немесе оқыту режимінде басқару программасын түзетуге және қайта жазуға мүмкіндік береді және нәтижелерді виртуальды режимде көрсетеді осы класстағы сандық программамен басқарылатын құрылғылар әсер ету факторларына бейімделу программалары бар және де қашықтықтан құрылғыға диагностика және басқару жасауға мүмкіндік береді және дербес жағдайда дистанционды түрде осылардың барлығы басқарылады адам машина интерфейсіне дисплей пернетақта қолмен басқару және оқыту пульті тағы басқаларды жатқызуымызға болады графикалық дисплей басқару программасының деректерін өзгерте отырып ә, бұйым өлшемдерін түзетуге мүмкіндік береді ақпаратты сақтау құрылғылары ретінде дискеталар винчестерлер компакт дискілер флеш карталар қолданылады мысалы ақпаратты енгізу және шығару құрылғыларына пернетақта сидеромдарды ромдарды жатқызуымызға болады басқарушы алдарыңызда басқарушы компьютерлер ә, көрсетілген яғни олардың графикалық дисплейі адам машиналық интерфейсі жоғарғы деңгейлі компьютерлер ақпаратты енгізу шығару сақтау құрылғылары күй уақыты анализі яғни оған датчиктер яғни бергіштер ә, әрекет етеді иә тиімді өңдеу оған датчиктер яғни бергіштер ә, логикалық тізбек ол басқару командасы және ә, кері байланыс ә, датчигін яғни кері байланыс бергішін жатқызуымызға болады жетектің интерполяциясы мен басқаруы яғни басқару командалар мен кері байланыс бергіштері яғни датчиктерін жатқызамыз жетектің интерполяциясы мен басқаруы яғни басқару командасы оғанда да кері байланыс датчигі жатады байланысады яғни сандық программамен байланысатын станоктардың негізгі даму тенденциялары келесідей мысалға эвм электр, электронды есептеуіш машинасы контроллерлер микропроцессорлар комплекстерді пайдалана отырып сандық программамен басқарылатын құрылғылар жасау микроэлектроникалы сандық программамен басқарылатын станоктарын электроавтоматикада қолдану станок жүйесіне диагностикалық құрылғыларын енгізу осыларды жатқызамыз Ә, келесі бұйымдарды өңдеу және басқарудың тиімділігін қамтамасыздандыратын автоматтандырылған өздігінен бейімделінетін адаптивті құрылғылардың кеңінен өндіру жеке станоктарды сонымен қатар станоктар тобында басқаратын сандық программамен басқарылатын құрылғылар жасау өндіріс аймағының жұмысын бақылау және жобалау станок қатесін түзетуді қамтамасыз ететін бақылау құрылғыларын және көлік жолын қоймаларды станоктар мен роботтар жинағын электронды есептеуіш машинасымен басқару ғ, осының барлығын жатқызуымызға болады және де шпендельдің айналу жиілігін сатысыз реттейтін үлкен диапазонды автоматтандырылған жетектерді енгізу және ең ә, жетілген түрлендіргіштер мен қозғалтқыштарды қолдану жатады офистік ә, кибернетикалық техника мысалға кибернетикалық қондырғылар офистерде және тұрмыста кеңінен қолданыс тапқан қолданылып жүрген офистік ә, оргтехникалықларға мысалға кибернетикалық қондырғы ретінде мысалға жазу автоматтарын ә, келтіруімізге болады көшірме көбейткіш техникаларын иә олар жаңағы ксерокопия жасайтын сондай оперативті полиграфия құрылғыларын әм, гектографтар мысалға ротаторлар резографтар мысалы сканер байланыс құрылғыларын телефон факс модем тағы басқа келтіруімізге болады мысалы резограф кез келген полиграфиялық баспаларды шығар, ө, шығарулары шапшаң дайындайды редакциялау және көбейту үшін қолданылады интерфейс мысалға iп үш жүз көмегімен резографты мысалға компьютерге қосуға болады О, осылардың барлығы мехатрондық қондырғылардың құрылған резографты кешеннің құрылымы осылардың барлығы алдағы суреттерде көрсетілген мысалға ол бірінші сканер принтер резограф фалцовщик түптеуші калал колалатр мысалға Үм, осылардың барлығы бұл қондырғылардың қозғалыстың барлығы тұрақты тоқ электр қозғалтқыштары арқылы әр қондырғылардың контроллерлерімен іске асады ал компьютерге қосу арнайы программалар драйверлер арқылы іске асырылады мысал ретінде лазерлік принтердің жұмыс принципіне толығырақ тоқталамыз мысалға алдарыңызда көрсетілген резографиялық кешене ол мына жерде фальцовщик ә, переплетчик ә, колалатор интерфейс сканер компьютер ризограф осылардың барлығы көрсетілген ә, бүгінгі біздің ә, дәрісіміздің тақырыбы ә, осымен дәрісіміз аяқталды сіздердің алдарыңызға бақылау сұрақтары келтірілген ә, назар салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет